Сәлем, 3 сынып қазақ тілі 68 сабақ 12-14 жаттығулар. 12 жаттығу мәтінді тыңда. Ересек оқушы. Әбілхан тұңғыш рет мектеп табалдырығын аттағанда 25 жаста еді. Өмірінде оқулық ұстап көрмеген Әбілханға оларды түсіну қиын еді. Есеп тіпті ауыр. Бірде мектеп директоры Әбілханды шақырып, оңаша сөйлесті. Сонан соң сыныбындағы 2 баланы шақыртып алып, ертеңнен бастап Әбілхан сурет студиясында оқиды. Екеуің кезек студияға ертіп барып оған тілмаш боласыңдар деді. Әбілханды ертеңінде суретші Хлудовтың үйіне Дәлденбаев ертіп барды. Үйден шашы әппақ қудай, көзілдірікті шал шықты. «Қош келдіңіздер» деп үйге өзі бастап кіргізді. Жәркенттенсің бе?» деді. Ол, «Білем орлы жерлерді, болғанмын. Тамаша, таулы өлке» деп жер жаннаты Жетісуды жанындай жақсы көретінін айтты. Үйренуге сабақ алуға келдім дегенде Хлудов қатты қуанды. «Міне жасым 70-тің 8-інде. Өмірімде алғаш рет қылқалам ұстаған қазақ суретшісін көріп отырмын» деп қоштасарда бір қорап акварель қағаз берді. Мәтіннің авторы Әміртай Бөреевтен. Ал енді мәтінге байланысты берілген сұрақтарға жауап берейік. Тірек сөздерді белгіле. Мұндағы тірек сөздер: мектеп, мектеп директоры, Әбілхан, суретші, Хлудов, акварель, жер жаннаты, қылқалам, Жетісу, Жаркент сөздері бола алады. Мәтін кім туралы? Мәтін Әбілхан Қастеев туралы. Ол кімнен сабақ алды? Ол белгілі суретші Хлудовтан сабақ алды. Әбілхан неліктен мектепке кеш келді деп ойлайсың? Өйткені Әбілхан үйдің үлкені болды. Ол анасы мен артында қалған бауырларына көмектесіп, оларды бағу үшін оқымады. Мәтін неліктен ересек оқушы деп аталады? Өйткені мектепке оқуға келгенде Әбілхан Қастеевтің жасы 25 жаста еді. Сондықтан да мәтін ересек оқушы деп аталды. Мәтіндегі жалқы есімдерді теріп жаз. Мәтіндегі жалқы есімдер: Әбілхан, Дәлденбаев, Хлудов, Жаркент, Жетісу сөздері. 13-ші жаттығу. Көптік жалғаулардың тиістісін қойып жаз. Ауданда суретшілер жарысы өтті. Балалар сурет салуды жақсы үйренген. Жеңімпаздарға сыйлықтар тапсырылды. Балалар, осы мәтіннен көпше түрдегі зат есімдердің астын сызып шығыңдар. Олар: суретшілер, балалар, жеңімпаздар, сыйлықтар сөздері болатын. Шығармашылық үзіліс. Өлеңді оқып, мазмұнына сай сурет салып көр. Суретші боламын. Суретші боламын өскенде, саламын туған даламды. Қызарып атқан кештерді, жұмыстан қайтқан анамды. Бояуын құям аспанның, басына биік асқардың. Суретін салам, сағынсам, бірге оқыған достардың. Өлеңнің авторы Қанипа Бағбаева. Балалар, сендер өз беттеріңізше сурет салып көріңдер. Суреттердің тақырыбы: туған дала, қызарып батқан кеш, мейірімді анам, көк аспаным. Немесе достарыңның суреті болуы мүмкін. Өзіңе ұнаған осы тақырыптардың ішінен біреуін таңдап алып сурет сал.
Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, видеоға лайк басып, осы каналға тіркеліп алыңдар.